Әлемде жыл сайын 5 миллион адам телефонның кесірінен көз жұмады. Бұл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының жариялаған мәліметі. Ғалымдар осылай жалғаса берсе, өлім жітім бұдан да көп болуы мүмкін дейді. Бірақ смартфондарды түкке пайдасы құрал деп те айта алмаймыз. Өйткені осы құрылғы арқылы ғалам жұртының 90% төлем жасап, 60% жұмыс істейді. Сонымен телефонның пайдасы көп пе, әлде зияны ма? Әріптестерім тартысты талдау жасаған екен, көрейік. Менің таңым осылай атады. Күнделікті ұйқыға кешкі онда жатып, таңертең сергек оянамын. Ал мен таңертең ұйқыдан дәл осылай оянам. Бәке ұйқыда қаппың ғой. Бәке шеттіңдес ол. Телефон шықам. Я, менде смартфонға үңілмесем, ұйқым келмейді. Телефонды бір сағат қарамасам, бар қызықтан қалып кеткендей боламын. Қарым, бүгінде қандай тақырып ұсынсам болады? Таңертең нен бері сол телефон шықлап отырсың, бір нәрсе таппадың ба? Содан чуйын болмағанда енді сол телефон зияны туралы шығарсай, отырсың ғой. Ұрысып тастағаның қалай еді? Телефон зияны жоқ қой, пайдалы телефон. Смартфонның адам денсаулығына қаншалықты қатер төндіретін түсіндіре алмай ақ қойдым. Жан жағыңа қарасаң телефонға телмірген жан көп. Елімізде 14 миллионға жуық адам әлеуметтік желіде отырады. Оның 11 миллионнан астамы Инстаграм желісін пайдаланса, 7 миллион халық ТикТокта отырады. Тағы 2 миллионнан астамы Фейсбукте уақытын өткізеді. Құртақанда бір жасар шөбереміз, үйті телефон қарап отырады. Өзіңіз ойлаңыз, телефонды отырғасын, өмірде не болып отыр, табиғатта не болып отыр. Вообще адамзаттың өмірінде не болып отыр, іштегенде білмейді ғой. Көздерім құртады және далаға шығуға желание шығып кетті. Соның кесірінен D3 витамин жетпейді. Мен былай қарағанда, шынымды айтсам, 3 сағат отырамын. Телефоннан кейін қаттандай көз ауырады. Мен 24 сағатын, примерно 10 сағатын, 8 сағат телефон өтсем. 10 сағат шұқылғаннан кейін ең біріншісінде азап бас ауыру және де көзің ауырлығын сезінем. Мен Аружанның ойымен келіспеймін. Қазір электронды жүйеге деген сұраныс жоғары. Демек, телефонды пайдасыз деп кесіп айту орынсыз. Қазақстандықтардың 90% төлемді смартфон арқылы жасайды. Тіпті жылжымайтын мүлік пен көлікті де онлайн рәсімдейді. Қызмет көрсететін орындарға барып, табалдырықты тоздырмайды. Қысқасы, бәрі оңай шешіледі. Телефонсыз өмір сүру қазір мүмкін емес, өйткені барлық нәрсенің барлығы осы телефонның ішінде негізінде. Бүкіл керек заттардың барлығы. Мен айта аламын, то что телефонмен көптеген ақша табуға болады. Бұл тіпті интернет магазинде ашып алуға болады. Өмірді жеңілдетіп отыр ғой көп адамдардың. Автобусқа кіргенде төлейсің. Былай негізінде телефон жақсы. Тек қана егер оны былай қолайлы түрде пайдалы жағынан қолданса, ол жақсы. Пайдасы көп деп зиянын ысырып тастауға болмайды. Смартфонның кесірінен қанша адам ажал құшып, ауруға шалдықты. Телефонға телміріп, темір тұлпардың астына түсті. Жұрттың 40% күніне 8-12 сағат желіде отырады. 30% 5-6 сағатын арнайды. Қалған 30% 200 сағат қолданады. Бұл адам денсаулығына орасан қауіп төндіреді дейді дәрігерлер. Хороший препарат не может стоить. Смартфондар мен телефондар электромагниттік толқындар шығарады. Жүйке жүйесі, иммундық, эндокриндік және жыныстық жүйелер электромагниттік өріске сезімтал келеді және ұзақ уақытқа жалғасса, неше түрлі жағдайлар болуы мүмкін. Адам ауруға шалдығып, өмірі қысқарып, тіпті өліп кетуі де мүмкін. Зиян деп смартфоннан бас тарта алмаймыз. Өйткені қанша адам осы құрылғы арқылы жан бағып жүр. Телефон арқылы табысқа кенелетіндердің саны күннен күнге артып жатыр. Оған жаңа мамандықтардың пайда болуы дәлел. Мысалы, SMM маманы, копирайтер, таргетолог, мобилографтарға сұраныс жоғары. Телефон арқылы кәсібін дөңгелетіп жүргендер де бар. Оларды сауда менеджері деп атайды. Кез келген сауалыңызға онлайн жауап беретін колл-операторлардың да саны көбеюде. Ну, если говорить о пользе телефона... Телефонның пайдасы мен үшін көп. Жұрт таңнан кешке дейін офиста отырып 200 мың тауып жүрсе, мен смартфон арқылы кемінде 600 мың табамын. Жұмысым өте оңай, өзіме ұнайды. Телефон арқылы отбасымды асырап жүрмін. Аргүл, жұмысқа бола сыйластығымды сызат түсірмей ақ қояйық. Иә, негізі бәрібір телефонды қоғамнан ажыратып алып тастай алмаймыз ғой, оның да өз пайдасы бар, мойындаймын. Иә, дұрыс. Енді телефонның да зияны деп айта алмаймыз, оны жасырып қала алмаймыз, оны барлығымыз білеміз зиян екенін. Сол үшін мен артық кеткен жерім болса кешір. Иә, сен де кешір. Сүндет Оралбеков.
Аружан Задабек, Самат Орынбаев, Астана Таймс. Бәрбір телефон пайдасы көп. Зиян бәрбір ол.